Сәтімен көрсетілген алғашқа медициналық көмек уақытты тиімді пайдаланып, адам өмірін сақтап қалуға септігін тигізеді. Алматыда жедел жәрдем қызметінің көлік жүргізушілері арнайы курстан өтіп, аяқ астынан сырқаттанып қалған жандарды жасанды тыныс алдыру, зақымдану кезінде қол ұшын беру және қанды тоқтату секілді емдеу тәсілдерін меңгерді. Бұл әсіресе екі айдан кейін Алматыда өтетін универсиада секілді ірі спорттық шаралар кезінде аса қажет. Курсты оқу әдістемелік орталықтың Сингапур мен Ақшта білімін шыңдап қайтқан тәжірибелі нұсқаушылары өткізіп жатыр. Мұндай орталық 2014 жылы Қазақстанның барлық аймағында ашылған. Оған жасы 18-ден асқан барлық тілек білдірушілер қатыса алады. Қазіргі заманның талабы алғашқы дәрігерлік көмекті әр адам міндетті түрде білуі тиіс. Медициналық білімі жоқ қызметкерлердің осы екі жыл ішінде 1000-нан аса қызметкерді дайындадық.